Қарағандыда, Қазақстанда жасалған акциясын қолдау мақсатында аймақтағы кәсіпорындарға баспасөз туры ұйымдастырылды. Облыстағы ірі кәсіпорын өкілдері отандық өнім шығаратын өнеркәсіпорындарын аралап, импортталған тауарларды жергілікті өнімдермен алмастыру мәселелерін талқылады. Арнайы құрылған баспасөз турының өкілдері барған алғашқы мына серіктестік жоғары қысымға арналған шлангы шығарады. Ауыр жүк тасымалдайтын көліктердің тежегіш жүйесіне қажетті шлангтар қазір үлкен сұранысқа ие дейді зауыт мамандары. Өткен жылы кәсіпорын 55 мың дана шлангы жасап шығарған. Если эти товары будут производиться на... Бұл тауарлар Қазақстанда шығарылады. Бағалары аса өзгермейді. Тек импорттық заттар болмаса, бұл еліміздің экономикасына өте тиімді жобаның бірі болады деп ойлаймын. Ал мына аяқ киім фабрикасы аймақтағы барлық өндіріс орындарын жұмысқа киетін етіктермен қамтамасыз етіп отыр. Кәсіпорын 2012 жылы шетелден қымбат жабдықтар әкеліп, жұмыс көлемін арттырған. Қазір мұнда 60 адам еңбек етеді. Жылына 50 мың дана жұмыс аяқ киімін шығарады. Алдымыздағы жоспарларымыз, біз енді қазір жай жұмыскер аяқ киім емес, оның үстіне күнделікті киетін аяқ киімдер шығаратын ойымыз бар. Қазір ақырындап дайындап отырмыз біз. Үлгілері бар бізде неше түрлі. Отандық тауар өндірушілерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Мысалы, жергілікті қамтуды дамыту ұлттық агенттігі отандық өнім шығаратын ішкі нарықты қамтып отырған кәсіпорын шығындарының бір бөлігін өтеп береді. Биылдың өзінде 80-ге жуық отандық тауар өндірушілерге жұмсалған қаржысының тең жартысы қайтарылып берілді. Айдар Абдиева, Сайлау Үйілкі, Фасет Асайынов, Қарағанды, Хабар 24.